Ассаламу алейкум, достар. Біліп жүремінге жазыламыз. Егер подписаться деген қызыл болып тұрса, бір подписацияны басып қойыңыздаршы. Сіз егер біліп жүремінге жазылсаңыздар, мен қатты қуанамын. Және лайк басуды сұраймын. Лайк бассаңыз, сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. Осы видеода АқШ Құрама Штатының танымал атақты мафиясымен танысамыз. Оның аты Аль Капоне. Оның атанасы Италияда дүниеге келген. АқШ-та иммигрант болып саналады. 10 жылдан астам Чикагода мафия болды, көптеген адамдарды өлтірді. Біздің тілмен айтқанда 90-шы жылдардағыдай рекет болды. Америка сол жылдары өте аңыз ел, өте бай ел, авторитетті ел. Сол жылдардан бастап Аль Капонеге ұлы Аль деген атақ берді. Ұлы Аль Капоне 1899 жылы 17 қаңтарда Италияда дүниеге келеді. Оның ата-анасы Габриэле Капоне және Тереза Райоле. Оларда 9 бала болған. 4-шісі ұлы Аль дүниеге келеді. Ата-аналарында қиын жағдай болады, кедейшілік болады, сол жылдары иммиграция өте қатты болады. Европалықтар АқШ-қа иммиграция жасайды. Әсіресе 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың басында. Италияның оңтүстік жағы экономикасы жағынан өте төмен болады. Сол себептен Капоненің ата-анасы да АқШ-қа иммигрант болады. Олар Бруклинде тұрады. Аль Капоненің тәртібі өте нашар болады. 13 жасында ол класстастарын қатты соғады. Онымен қоймай мұғалім де қол көтереді. Бірнеше рет мұғалімге қол көтергеннен кейін оны мектептен шығарып жібереді. Ата-анасы оны қасапшыға көмекші қылдырып жұмысқа кіргізеді. Қасапшыны ет шабатындарды айтады. Уақыт өте келе ол Джеймс Стрит деген бандалармен танысады. 18 жасында Аль Капоне Нью-Йоркта бір барда күзетші болып жасайды. Сол кездегі атақты мафияларының бірі Джонни Торияға жұмыс жасайды. Оның бетінде үлкен шырам болады. Бір уақыттары ол Френки Галуччо атты мафияның қарындасын намысына тиетін сөздер айтады. Оған шыдай алмаған гангстер Френки мойнына пышақ тағам деп, ал Аль Капоне бетін бұра сала, бетін пышақпен жыртып жібереді. Содан бері бұл шырам Аль Капонеға көптеген есімдер береді. Лицо со шрамом. Ол инцидент атақты гангстер, атақты мафиялардың арасында үлкен дауға туады. Былай да шешілмейді, былай да шешілмейді. Уақыт өте келе Аль Капоне кінәлі болып саналады. Фотоға түскенде ол көбіне оң жақ бетін көрсетеді. Себебі сол жағында шрам бар. Кейбір кездері көбіне ол өтірік айтады. Оны мен бірінші дүниежүзілік соғыста алдым деп. Осы оқиғадан кейін 2 жыл болғаннан кейін Аль Капонеде тағы бір үлкен оқиға болады. Ирландстар мен Кикілжинге келіп қалғаннан кейін ол бір ирландысты өлтіріп тастайды. Сол жылдардағы ирландыстар атақты мафия болатын. Кек алу үшін Аль Капонені қалай болса да өлтіру керек болатын. Сол бардың бастығы Френки Елу Аль Капонені өлтіріп тастамау үшін оны Чикагоға жібереді. Ирландыстардың ашуы басылсын деп. Бірақ ол кері Нью-Йоркқа оралмайды. Чикагоға келгенде как рыба на воде дейді ғой орысша, сондай болады. Ол өздеріңіз білесіздер, Тореяға жұмыс жасайды. Ал Торея Чикагоның мафиясы. Чикагода сухой закон болатын. Уақыт өте келе Капоне Тореяның бірден оң қолы болады. Жасына қарамай көптеген конкуренттерді жолынан алып тастайды. Естеріңізге салайын, Аль Капоненің сол жылдары туған інісі де Тореяға жұмыс жасайды. Нью-Йоркта ирландистерден қашқанымен бұл жерде басқа кланды ирландистер болады. Соның бірі Дейона және американец Барса Морана. Торреоның ең жаман конкуренттері болады. Бір уақыттары Капоненің туған інісін және машинада шөпірді өлтіріп тастайды. Капоне аяусыздан кек алады. Автоматтарға пулемет қосылады, граната қосылады. Аль Капонеға жаңа ат береді, Аль Браун деген. Джонни Торреяға өміріне тағы да зиян келеді. Оған оқ тиеді. Амал жоқтан өзінің ісінен кішкене тоқтату керек болады. Ол оң қолын Аль Капонеға тапсырады. Сол жылдары Аль Капоне небәрі 25 жаста еді. Қолына билік алғаннан кейін ол конкуренттерді бірінен соң бірі өлтіріп, тапа-тал түске қарамай конкуренттерді жолынан алып тастайды. 30 жасқа келгенде Альфонсо, яғни Аль Капоне, Чикагоның қылмыскерлердің ханы болады. Қала арасында Аль Капоне екі бронированный машинада жүрді. Бір машинаның моделі Cadillac V16 модель 452. Оның салмағы 3,5 тонна еді. Ал екінші моделі Cadillac V8 модель 341. Сұрақ туындайтын болар, неге сол 10 жылдар бойы Аль Капоне сотталмады? Полиция не қарады дегендей.
ФБР-лердің бастығы сол кездері Эдгару Гуверу Аль Капонеге заңды түрде түс қайрап жүрді. Бірақ 30 жастағы Капонеге ешқандай дәлел, қылмыскер ретінде куә, ештеме болмады. Орысшалай айтқанда не за чего было зацепиться. Сосын ФБР басқа жолмен барды. Үйін барлығын тексергенде оның үйінен пистолет тапты. Сол себептен Капоне 10 айын түрмеде өткізді. Аль Капоне сүттен ақ судан таза болу үшін Чикагода кедейлерге асхана ашады, яғни тегін тамақ береді. Бірақ сотта ол көмектеспеді. Аль Капоне әзірше 10 ай түрмеде жатқанда, ФБР Аль Капоне қандай заң бұзды, не істеді, барлығын іздей бастайды. Оның керемет зәулім үйін табады, бірақ ол әйелінің атында болады. Аль Капоне не де болса, ФБР-лерден бір қадам алда жүрді, себебі ол көптеген влиятельный адамдарды пара беріп, былай айтқанда дос қылдырып алады. ФБР-де соңғы қадам болады. Ол ең соңғы қадам Аль Капоне налог төлемеген 10 жылдар бойы. Ал ол ақшта ол үлкен қылмыстық іс. ФБР-лер Аль Капонедан қара журнал табады. Бухгалтерияны түрмеге отырғызбау үшін оған қарсы заявление жаз деп айтады бухгалтерияға. Аль Капонеге қарсы арыз түседі. Салық дегеніме кешірім сұрайым, салық төлемеген үшін 11 жылға сотталады. Құрметті бауырларым, кейбір жерде орысша сөзді айтып қалсам, айып етпеңіздер, алдын ала кешірім сұраймын. 1930 жылдан кейін Аль Капонені Чикагоға түрмеге қамайды, бірақ ол жерде ол өзін ісін жалғастырады. Одан кейін Атлантаға жібереді, ол жерде де мафиялық ісін жалғастырады. Одан кейін оны түрме Алькатрасқа жібереді. Бақшы, менде Алькатрас туралы видео бар, қарап шығыңыздар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Алькатраста Аль Капонені барынша сындырып тастайды. Былай айтқанда кешіріп қойыңыздар, чорт қылдырып тастайды. Атақты мафия, қолында мыңдаған адам жұмыс жасаған мафияны былай айтқанда түрмеде уборщик қылдырып тастайды. Себебі Алькатраста Аль Капоне сияқты адамдар жүзі бар. Бір уақыттары ол ортаққа ақша бермеген үшін оның артына пышақ тығады. Сөйтіп медбункке түскеннен кейін ода жаман аурулар диагноз қояды. Соның біреуі сифилис және гонорея. Ол жылдары ол ауруға дәрі болмайды. 1939 жылы Альфонсоның денсаулығы жаман болғаны соншалық оны түрмеден шығарады. Ол қайтадан банды болады, мафия болады, гангстер болады деген мүлдем ойға келмейді. Себебі оның денсаулығы өте нашар болады. Бірақ оның достары, туысқандары оның үйіне келіп тұрды. 25 қаңтарда 1947 жылы 48 жасында Альфонсо Фьероле Капоне дүниеден озады. Өлудің себебі инсульт және пневмония. Құрметті достар, өтініш осы видеоға лайк басып қойыңыздаршы. Және подписация қызыл болып тұрса, соны бір басып қойыңыздар болды. Мен қатты қуанамын. Және осы видеоның астында Алькатрас туралы видео бар. Оны да көріп шығуға кеңес беремін.